байдаас бунын байр сендер күндө өмүр салттарыңа кирүү керек. Үйдө да болсун, кайда да болсун, жол бол, осылай өздерің әуелі болсын салттарыңа кіргіздірмей, өздерің сон әдет қылмай, біреуге ақыл айтып, біреу түзеймін деген ақымақ. Содан кейінгі қазіргі мінекі, қазір анар мысалы қамшы алды, ақынды анар даусын естімейсің, я жазғанын көрмейсің. Ертең қағида бар, сен топқа да келгенде сен осы топ қамшы алып сол ақпарат қазанында сен үлесіңді қоспайтын болсаң, ақпаратын алатын болсаң, онда шық тұр дейтін мен бірінші мен айтамын. Онда керегің жоқ. Өйткені сен сөз майданына қатыспадың ба, сен сөз алмаса қуат жаныңда, сен ол болмайды, өйткені сен жұрттан қуат алмайтын болсаң, сен өзің қаяқтың ол топқа түсу керек. Абай айтамыз айтқаны, сөз майданына түспей адам ол жетілмейді. Қазір жағдайда біз өзіміздегі білгенімізді таратуымыз керек, көлеңкеміз өндірген өнімді солай таратпасаң, ешкімге сөйлетпесең, сен кімнен көлеңке таратың? Сен байыңа көлеңке беру үшін, сол сенің байыңда жоқ нәрсені бар еркек деп тұрады, сен соны еркекке сен әйел қуатыңды беруің керек. Өйткені ол да байыңда оның артығымен болуың мүмкін, сен беріп болдың, ең соны басқа еркек үлестіруің керек, оны құдай қосайын. Осы қазір көлеңкеден тарататын уақыт болды деймін, яғни біз осы оқыған құранымыз, жасап жатқан құлшылығымыз, намазымыз біздің көлеңке өрісімізді құрайды. Сол көлеңкеден ұзын жағын алла өзіне алады деген, алла өзіне алу деген сөз. Аллаға ол біздің көлеңкеміз қажет емес, алла өзіне деген, алла өзінің сол мынау тұрған әуелі әмбилер өзінің сипатына алып соны үлестіреді, таратады. Біз сол көлеңкені өндіруіміз керек. Қуат қосу деген осы. Ол кімге қуат қосып жатсың? Оны құдай өзі береді. Сондықтан да сұхбатқа қасу керек. Осы мына қазір жықырдегі сендердің өндіріп жатқан көлеңкеңдер басында. Сіз осы жүрді отырып, мына Раушанда осы жүрді бір кезде шамалдай отырып, жоқ болып кетті. Мен өтемін деп үндеген жоқ ма дейін. Көрсін дедім. Бір жет үзді де. Болмайды деп айтуға болады, үзбе. Ең болса сен зікірменен сен өзің ғана бәрін көмектесің деп, ондай болған жоқ. Мен аламда таңертеңнен кешке дейін Құран оқимын деп. Не бар, менің ол түгі еркек, ол адамға сыймайды ол. Ол Құран оқу деген ол оңай нәрсе емес. Оны уақыт кәдімгі уақыт қою керек. Мектепке мысалы таңертеңнен кешке дейін оқыта берсе балаға сыймай ғой, білім сыймайды ғой. Оны тамақ ішетін уақыты болады дейсің ба? Бір мезгілді белгілеп қой. Мына уақытта мен Құран оқимын, мына уақытта мынаны істеймін деп. Сөйтіп ол тағам сияқты ол рухани азық қой, соны сіңіруін білу керек та. Соған міндетті түрде оның өзінің жүйесі болу керек. Ол таңертеңнен кейін мен ғана кезек демалысқа шығамын да сол оқып Құранның бәрін біліп аламын деген ол ақымақтық та. Бір қызылордада осындай өгізі 40-50 адамға дейін жиналады, мен келеді деп сол күтіп алып сосын отырып та сосын бір кісі бар екен қайта қайта сұрақ қоя береді да. Мен өйтіп едім, бола ма арабша, маған мешітке бардым арабша Құран оқып деп, бағасы болмайды ол деп, біраз нәрсесін болмайды болмайды деп тастадым да. Бір кезде айтты да, енді маған сонда не болады деді да, ойлап едім шаршап кетті ау деймін. Не болады маған деді да. Сізге дедім, онда болатын затын айтайын. Үйде халифа Алтайдың Құраны бар ма дедім, бар деді. Сол бар болса күнделікті жатар уақытта осы кезде бір уақыт бөліңіз деп, бір сағатын қанша 10 пара оқисыз ба, 20 пара оқисыз ба, соны оқыңыз дедім. Сол болады дедім. Мақұл деп, сонан бірінші онда бол деп соған кетті. Сөйтіп жүргенде мен енді шешемнің бір жағдайы несін бердік пе, әйтеуір сол ертерек келдім, жылын бердік пе, әйтеуір соның сөйтіп бір 15-20 күн өтті ма, бір айда өтті ма, сол жерге қайттан келдім. Сол келген кезде ана қауым тағы жиналды, ана кісі келді. Бір кез бәрі сұрақ қойып жатты, сұрақтан жауап бір кез айтты. Мен бір айтатын сөзім бар еді деп бәрі шу ете қалды. Тағы миын аштасыз енді деді, болады болмайды. Қоятыныңыз жоқ дейді, мен сұрақ қоймаймын дейді, мен айтатын нәрсем бар. Білесіңдер ғой дейді, мен сөйтіп өзі мұғалім болған екен, институтта сабақ берген екен, сөйтіп енді зейнетке шыққан. Солай мен білесің осы құрлардан бәрі миын ашып болдым дейді да. Ана иман қанда бар, солай екен де өзі. Ана қанда бар, бәрі айтқан ұнамайтын деп айтты. Сосын енді мына осы мына інімнен мен сұрап едім, маған Құран оқы деп қазақшасын деді. Соны оқыдым деді. Енді қызығын айтайын деді. Маған ештемені мен байқаған жоқпын деді бір өзгеріп. Бірақ мен кәдімгі бала сияқты, періште сияқты ұйықтайтын болдым деді. Соны рахметін айтайын деді. Мен әрі қарай жалғастыра беріңіз онда деді. Әлі алда тұр деді. Сонда не ол мына ұғымда түсінікте тұр. Қазір бізде қазір осындай енді демек ол енді ол қанша дегенмен біраз өмірін сүрді, енді өзінде тұрған қуатты ешкімге бөлісе алмай қалды. Қазір көзімде
мына тұрған тыйқым оң деп чертеу қойдысы дейді ғой қазір адамдарда өмірдің қуаттарын жинап алған өмірден бар алтта сол өзінде тұр ең соны ешкіммен бөлісе алмайды да сосын қаралай кәдімгі не іздеп жүргенін орнады да жүреді берейін десе ол өзінде тұрған қуат қой бере алмайды ол шықпайды өмірде тұрған ал соны шығару керек қой ана көбісі не істейді мына қамшыға барсаң ойнайды да қамшыны ойбай ана шығады ғой сосын ол алмасады ғой сосын жеңілдеп қалады сосын ойлайды ол керемет болдым дейді ол керемет ол мен қорыта алмағаннан кейін ол керемет болмайды ол қуат алмасу деген қалай болады құран арқылы болады сонда сендер құранды қазір көбірек оқысаңдар зікірменен көбірек соны жинасаңдар көп мына ата жолын сонымен үнемі оқысаңдар сонда құрым ол алмасу болады яғни құранға ол қосылады бірақ енді оны жұртқа айта білу керек қазір сұхбат деген осы мінекей қазір қарап отырсаң бәрі өзің басымен болып жүр да бірақ ар жағын біз өткен тәжірибе ғой оның артын қай жаққа баратынын өзінше керемет боламыз керемет бола алмайды осында қаншама өтті мына ауылдың қасынан маңында жүргендер соларға айтылды айналайын сендер өздерің осы үлестеріңді қосыңдар мына бізбен бірге болыңдар дегенде жоқ біз деген біз керемет болайын деп жатырмыз өзіміз баталы жатырмыз дейді солардың бәрі қазір тұрып ақылын тоқтауға келді болды мінекей тоқтады енді айналып келгенде өйткені оларда құран олар не істеп жүр оларға жалған ақпарат келді осы ақылдың баласы өседі сол жүрек ашады да мынау қайдан сосын қайттан баяғыдай бір кәрамет басталады деді да соны күтіп жүр да ол жүрегі ашу деген ол деген баяғыда ол өзгеріп кетті оның бәрі деген оған ақылдарына сыймайды енді біреулерінде жүр осындай беріп қойған ана тоқ берген біреуге кіріп та тоқ берген бес жылдан кейін ауырып құлайды сосын барып ана сендердің алдынан келіп сонан кейін жақсы боласың деді құдаймен ауырта ма оны ауыртпайды ғой оны сонымен жүрген бес жыл енді он бес жыл сосын ақырындап өмірде олар да кетеді осылай күткізіп қояды да міне солай андай күткізіп қояды мына масхабты қалай қылған сендер осы намаз оқи берсеңдер осы керемет мына келесі жылы бәрәт түні келеді онан кейін намаз өледі сонымен сендер жәннаттық боласыңдар деп сол бір нәрсені қайталаумен олар әлі жүрді күтіп 19 неше жыл болды қазір 19 20 жыл болды ма біздің 27 жыл болды ма сонан бері масхабтан бірде бір әуле бірде бір ештеме қосылған жоқ анау бір құран жаттаған безден мынаншама қари шығар енді бітті өзгеретін болды дейді ешқандай ештеңе өзгеріп жатқан жоқ себебі неге оған шындық келіп жатқан жоқ қой алланың сөзін біз соны көбейтуіміз керек енді қазір қарап отырсаңдар сендер мінекей көбейтіп жатырсыңдар бұл қосылып жатыр бұл қашан болады дейді да бола ма болмай ма ол құдай біледі бірақ сонда да болса біз сол алланың үнін қосып ол оның ішінде үн бар жұрттың ақымақты білмейтін анау болу болмау ол маңызды емес сендер шығарған сөздердің ішінде құттай да құран үні болса сол қуат біз білмейміз сол қосылып жатыр біреулерге біреуге имам болып қосылып жатыр біреуге бір ауруына шипа болып қосылып жатыр біреуіне рахмет болып қосылып жатыр міне сендер жасап жатқан сауаптарың оны ол орындалу орындалмау құдайдың ісі біз оған ешқандай біз оған қатысымыз жоқ біз бірақ сол құдайдың берген шындығын сөзін біз айта беруіміз керек айта беруіміз керек сонда біз ақ қуатты осылай көбейтуіміз керек сол алмасуға қазір мен сендердің сөздеріңді мен арасын теріп теріп жазып қойып жатырмын салып жатырмын соны сендер енді құдаймен сау сендер сау ақша алып жатырсыңдар құдайдан жалақыларыңды алып жатырсыңдар жинап жатырыңды оны құдай енді сендермен қалай ол өздерің аруақтарың есептеседі кімге не береді балаңа береді ма балаңа көлік қып бере ма байыңа басқа әйтеуір не қылып бере ма ол құдайдың өзінің есебі бар біз онда басымыз қатырмаған біз қалай да осы аманат деген осы қазір ал енді оны тоқтаттың ба құранды тоқтаттың ба сенің анау беріп жатқан сауабың да бәрі де тоқтайды үн де тоқтайды міне құранның үні құранның үні деген қазір бұрынғы уақытта оған мұқтаж болмаған өйткені қазақ халқының бәрі жетелі саналы болған біздер кәдімгі ылғи ақындар өлеңмен сөйлейді нақылмен сөйлейді әрбір қазақтың сөзінде құранның үні болған біздің шөбіміз бәрі осы құранның үнімен қазақша сөйлеп тұрған да енді оның бәрін білді ғой қазір шөптің бәрі удай оның бәрі құнарып кетті неге оған орысша жаңағы арабтардың ілтипат кәпір әтпенен осы біздің ана отырған общымыз остановкамыз араласты сөзімізге соның бәрі ис болып жатыр соңынан демалып жатыр мінекей біздің бәрі енді қазір оған осының бәрін түзетін тағы да не осы сөзбенен айналып келгенде
Осындай сөзбенен қазір топ құрып өтіп, қарасам көп сөз барған. Жақсы оқып қалдық дейді да. Олар немен жақсы оқып? Ана тыңдап отқан сөздердің арасында Құранның үні бар. Ол енді бұрынғы мына теріс ойлы үндер болса, енді қазіргі қарап отсам, тәпсірлер не бір әңгіме көп та, бірақ олардың ішінде үн жоғалып кеткен. Өйткені оның үнін бәрін Иблис оны теріс деді, басқаларды алды. Ал енді жаңадан түсіп отқан біздің мына немізде, оның Құранның үні бар. Алланың қуаты тұр. Міне осы міне зікірдің қылқын. Мына қадірлі қасиеттің осында тұр міне. Оның ішінде сан бар. Жұртқа қуатты қосылады. Сондықтан осы сауаптан ажырамау керек қалайда барлығын қазір құтқаратын біздің құлшылығымыз, біздің амалымыз, біздің тауамыз бәрі айналып келген кезде сол зікірге келіп маңдай көзі келіп тіреледі. Сол маңдай көзі арқылы болған қонақ жұлдыздардан алған ақпараттар жолдан соң қосылар енді халыққа сол қуат болып қосылады. Онан кейінгі біздің енді тарихымыздағы тұрған қаншама қуат көздер жабылып қалған. Яғни ұлттар соң тарихты біз қайттан орнына қою үшін қызмет жасауымыз керек. Әрі қарай сыйд не береді? Оны сыйды бізге тарихпен береді. Яғни біздің соңымызда артымызда қалған өзгерген сол Абылай хан атаның басы, Абылай хан атаның тарихы бар, кешені Раушанға түсті. Раушанға емес, кімге түсті? Ақтөбеден деген. Жадыраға. Жадыраға түсті, Ястауба туған кезде әкесі шешесі кедей болған екен. Кедей болып, өмірге келгеннен кейін Ястауба соның үйінің бәрі берекет келіп, шөп те құнарлы болып, малдар да сондай бола бастаған. Яғни Мұхаммед пайғамбардың кезінде оқиға қайталанған ғой. Яғни Мұхаммед пайғамбар ғой келіп тұрған. Соның рухы Ястауба болып, Ахмет болып қайта өмірге келді. Құрма беріп жүрген, сен ұрым өзіне. Мұхаммед пайғамбар өзім мен өмірге келем 450 жылдан кейін мына құрманы соған бересің деп астанаға тапсырған болады. Мен өзіме қайттан тапсырасың деп өз қолыммен берген, сосын маған өзің қайттан тапсырасың деген. Бірін-бірін таниды ғой. Сол кезде ғана дейді, ана жас бала астанбабаны таныған ғой. Көрдің бе? Неге таныды? Өйткені ол Мұхаммед пайғамбар рухы ғой. Көріп тұр ғой, жанын танып тұр ғой. Сонда менің құрман қайда деп сұраған ғой. Солай тексерген ғой. Тани ма танымай ма? Ана бала өзі сұрайды деген сені таны. Сонда өзі сұраған. Мен құрман қайда деген кезде бар, сосын аузын алып берген. Міне. Бұл да керемет қоғасыңдар ертең біз ашуымыз керек. Кәсіндер оны түсініп отырсыңдар. Бұланша халық қайтқан оны түсінбейді ол. Қазір халықта ол жоқ мінекей. Сондықтан мына өзін тану деген, мына адам өзін өзін тану деген, біз ойлаймыз қалай өзімізді танимыз деген. Біз бұрынғы өмірімізді тануымыз керек. Бұрын кім болғанымызды тануымыз керек. Сонымен кездесуіміз керек. Міне сол өзінен. Ол келеді бір күні сенің қасыңа. Міне қазір бұл әні атылмаған құпиялар деп біз оған жеткен жоқпыз, бірақ оған жету үшін міне қазір біз әйелдер мына сендер төмендеп тұрсыңдар. Мен кезінде сұрағанмын. Осы қашанғы осы неге алғанын ұмытпаймыз деген маған ұрысып бата келді да, қаяққа сығасың, артындағыларыңды шаң қалып болады деп. Яғни сол кезде мен ол кезде алға қосып кететін болсам, ол маған өмір сүретін жер бетінде орын қалмай, мен де жердің астына кіруім керек болады деген. Ол болмайды. Ондай жерлерде ол тағы тәрбие, қазір сендердің араларыңда отырып, қалай да осы еркектер өзімен ұзатын еркектер шығарып, қалай да осы меңгеруіміз керек болды. Қазіргі заман басқа болды. Сендермен ұрысып таласып жүріп, әйтеуір кейін әйтеуір қазіргі кезде ол нені әуле қылып не болуы керек жоқ. Қазір қайта осы әулелер шығару керек. Соған енді ұмтылатын жүр ғой мына еркектер. Қарап отырсаң, мен бұлардың қаламына қарап басым шайқайды. Бұл текте адамды тұлпарлық, мына ол дүбір ғой қазір аламантын. Аламан бәйгіде осы бәйге қосылғанда ол шыдап тұра ма? Сондай нәрсе болу керек та. Қарап отырсаң, мына жайбасарлық, мына қарамды осы Нұрғисалардың жасында осындай болған кезде бүгін мүмкін басқаша өмір сүретін әйтеуір бір нәрсені көрсек соңы қалмай жүріп үйренуге тырысар еді да бәрін тастап қойды. Қазіргі мұны білмеймін, жастар ерікті ондай жоқ, бәрі бүйтіп кәдімгі әйтеуір айтсаң жүреді, айтпасаң тұрады. Бұл не екенін түсінбеді. Әйелдерге енді жарайды енді ол. Әйелдерге сендерге өкпе жоқ, бірақ соның өзінде де берген жаңағы тапсырмамен берген немен жүруге тұрысу керек та. Жастарыңа лайық емес көбісі. Мысалы Раушанын қарап отырсаң, Алла тағала берген барлық нәрсе бар. Бірақ осында мінез дұрыс емес өзін тәрбиелеп. Кәдімгі үйреніп қалған бала сияқты анағанда мынағанда жүгіріп кетеді. Қарап отырсаң кейде бір ойлайсың, осының жасы неше деген деп.
Соңынан бір бұл кетті, оны көрі дертем соңынан қалып келеді ғой. Ол сендер болсын, бәрі болсын, әже боласындар, сендер ұстаз болдарың деп. Соғысын бұл енді бұна баян соң мен барған кегесін, менің қуандым бір жағынан кемін. Анар кегенде қуанды мен біраз сосын қойды мен, қатты қуана бермеді ғой өзі, қиында өзі. Сұрағым мен, жоқ мен, бәрі мен керем деп, көрерміз деген. Ол дұрыс қой, ниетім дұрыс шығар, бірақ оған адамға соған бір жігер деп. Бағдат енді амал жоқ, Бағдатқа басын басын ағасын жүрді, жүрді. Әйтеуір енді отың басын түзеп алып еді, сонымен ұзын тоқтады. Бірақ енді әйтеуір осы орданың іргесін қалауға көмек берді ғой, сосын көп Бағдат қорса бермейміз енді. Гүлмира мынау өзі. Әлі сол әлі. Мына қыз кімде шошаңбай болды ма сондай әйтеуір сондайына кек бір жеңілтектік баяғыда осы Гүлмира бірінші меңгеріп кететін еді да құранға жалғанатын еді. Егер де Гүлмира сол кезде құранға жалғанып Феруза сияқты кеткен кезде Гүлмираны қайтып кіргізбейтін едім. Феруза айтты ғой есік жабық болды. Ана қай жерден бастады, қай жерден тастады, сол жерге дейін келсін, сонан кейін жұртты көрсін, жақсы болсын, сонан кейін мүмкін ол кезде қосармыз. Ал болмаса енді оны қайттан ана жерге дейін сүйру деген жоқ. Бәріңе де сондай. Мына жеткізіп жеткізіп қай жерін тастап кетесіңдер, болды, сол жерін аяқталды біздер үшін де. Сол жерге өздерің кетулерің керек. Енді қазір сендер құлақтарыңнан сүйреп алып қоядыңыз ғой. Сол жерден қойдың ба, сол жерге енді өзің еңбегіңмен жетесің. Гүлмира айтып құранға жалғанбай кеткеннен кейін енді қалай да менің мақсатым осы Гүлмираны құранға толық жалғап көру не шыға деген деп. Одан кейін ар жағында не болса, Гүлмираға да айтамыз, енді болды айналайын, өзің сен кереметсің енді, әрі қарай сол кереметтің жалғастыра бер деп. А жоқ, әрі қарай бұл әлде де тынысы кең болса, меңгерем дейтін болса, оны ешкімді біз тастамаймыз. Әлі алдымызда қаншама кезеңдер бар. Қаншама әлі Айнұрдың өзі анда санда қуанып қалам, о, бесіншіге жалғандау деген кезде бір күні қарасаң топ ете қалады, жоқ болып кетеді. Соғасын күтеміз ол біраз уақытты. Сол маған қайнадан ескереді да, абай бол дейді, көңілің тоқ тоқсыз болмайды дейді. Сосын не істеймін мен, солдар сендердің көңілдерің тоқтығы болсын, мен де аңдып жүремін да. Көңілдеріңде ырза еместік болмаса, онда болмайды. Бәрі оны зорлаған мен, ол неғанмен ештеңе шықпайды. Ана түйсік кіріп кетеді да. Ана өкпеге үренші деген. Ал енді сол енді сендерге мен қазір осы бұл сендер мына еккен бірге қуанып отырмын. Сендердің көңілдеріңнен бай бар, бала бар, немере бар, бұлардай бір не жоқ қой. Көңіл тоқ сендерде оны кімде болады енді? Сендермен келулерің керек. Сендер Бағдат емессіңдер ол енді. Бағдат ол енді ана 30 шақты немере бар, соның бәрінің осы бір өзі енді шешесі де солардың енді. Сол қойдық оны. Келген аталарым Арыстан баба, Құлқожа Ахмет, Яссауи баба, Айша баба, Түктібай ата, Сүйінбай ата, Қайнұр ата, Сарыбай ата, Жамбыл ата, Бұқар жырау, Қорқыт ата, Асанғайық ата, Ақсақ темір ата, Лашын баба, Қарға баба, Түмен баба, Түркібас ата, Ойсылғар ата, Зенгі баба, Қамбар ата, Шопан ата, Шекшек ата, Байдөбек ата, Бекет ата, Шопан ата, Қараур ата, Ақбур ата, Укаш ата, Ибрагим ата, Құрбан ата, Мирал ата, Исанғожа ата, Қорасан әулі, Езет ата, Әлмерек ата, Айымбек ата, Алпамыс батыр, Қабанбай батыр, Қарасай батыр, Ағынтай батыр, Ағыбай батыр, баба, Кішасты Әзиз баба, Ақбірен әлі, Ақбірақ әулі, Нияз би ата, Ақмүйізді әулі, Қырықбай әулі, Орманбет би ата, Белдібек хан ата, Ақтерек әулі, Қоңыр әулі, Баянбай ата, Қойлыбай ата, Кеңгірбай ата, Қаримолда, Баянбай ата, Қарахан әулі, Бәмбет ата, Тектұрмас әулі, Дәуітбек ата, Ердәуітбай, Ерғаян ата, Махмұт Қашқарев ата, Аға ата, Мәриям ана, Бабажан ана, Рабия Сұлтан бегім ана, Қарашаш ана, Домалақ ана, Сыланды ана, Зиров ана, Сейілхан ана, Абай ата, Шәкәрім ата, Әл Фараби ата, Абылай хан, Жолбарыс хан, Кейкі батыр, Қордай батыр, Әбілқайыр хан, Кенесары хан, Баян батыр, Ноян батыр, Сыпатай батыр, Саурық батыр, Өзбек әлі, Жәнібек, Жәнібек хан, Манас батыр, Жүсіп баласұғын, Мәшкір Жүсіп, Балаби, Дуана, Ағата, Қыдыралар, Ақтөле би, Қазыбек би, Айтек би, Бөңке би, Майық би, Едіге би, Жалаңтөс батыр, Шақпақ ата, Темірші ата, Алихан Бөкейханов, Мұхтар ата, Қаныш ата, Халиф Алтай, Ахмет Байтұрсынов, Міржақып Дулатов, Сәкен Сейфуллин, Бейімбет Майлин, Тұрар Рысқұлов, Мағжан Жұмамат, Бауыржан ата, Мұрат ата, Ілияс Жансүгіров, Ақан Сері, Құдайберген Жұбанов, Султан Бейбарыс ата, Құрманғазы ата, Дербісәлі ата, Наурызбай ата, Жылаған ата, Ыбырайым ата, Құланбай ата, Айғожа ата, Қылжан ата, Иса ата, Исатай батыр, Махамбет батыр, Шыңғыс хан,
Малай сары батыр қылауыз ата, Алаша хан нұрғис ата, Адымтай жомарт дин ана, тан ана, Қазтуған баба, бұрындық қан, Қайыр хан, Тайыр хан, Сүлеймен, Ишан баба, Өтеп батыр, Өтеген батыр, Барақ батыр, Марал Ишан ата, Қажымахан ата, Балуан Шалау ата, қаулы болсын.